Армандарды ақшасыз орындау. Осы сөзді естіген кезінде көптеген адамдар маған қалай сонда армандарды ақшасыз орындау? Бұл вообще мүмкін ба? Невозможно ғой, сенбеймін, қалай сонда деген сияқты көптеген мен осындай ең бірінші негативті көзқарасты адамдардан естіп жатамын, ойларды. Мен де бұрын қалай армандарға ақшасы жету мүмкін емес шығар деп ойлайтын. Себебі менің де 3-4 жыл бұрын мүлде қалтамда ақша болған жоқ. Бірақ осы психологияға келіп бастағанымнан, өзімнің вообще установкаларыммен жұмыс жасап бастағаннан, миымдағы мышление, барлығымен жұмыс бастағанда түсіндім, что армандарды ақшасыз орындауға болады. Мен ғана емес, осы соңғы 3 жылда менің 30 мыңнан астам студенттерімнің де бұған көзі жетті. Ендеше, дәл қазір мен сіздерге армандарды ақшасыз орындауға қысқа әрі нұсқа 7 жолды көрсеткім келеді, Ендеше, кеттік. Адамда 7 барьер бар. Қатты кедергі келтіретін, армандарының орындалуына. Оның ең біріншісі самооценка. Яғни, самооценкасы төмен адам не болады? Самооценкасы төмен адам ол жасаған жұмысында жасап жүре береді. Оның айлығы аз ба, көп ба, оның бастығы қалай болса, оған неуважениемен сөйлеп жатыр ма, жұмысы ұнайды ма, ұнамайды ма, выходной бар ма, жоқ па, оған бәрібір. То есть өміріне үйреніп қалған, жұмысына барып келіп жүре береді, автобуста қандай үй, условиясы бар ма, оған да қарамайды. Ал самооценкасы жоғары адам автобуста адамдармен қысылып тұрмайды, ұнамайтын жұмыста жасамайды, Ол амалын іздеп қалайда өмірін жақсартуға қадам жасайды. Екінші нәрсе, армандардың орындалуына кедергі келтіретін ол қорқыныш. Яғни адамда негізі 3 түрлі қорқыныш болады. Ол ең біріншісі табиғи қорқыныш, яғни өрмекшіден, қараңғыдан, найзағайдан деген сияқты, Екінші нәрсе бар, жасап қойған қорқынышынан адамдар қорқады. Яғни сіз если бір рет бір бизнестан банкрот болсаңыз, екінші рет бизнес бастағыңыз келмейді. Бірақ мүмкін ол екінші бизнес, сіз уже ошибкалардан өттіңіз, ол екінші бизнесіңіз сізді миллионер қылатын шығар, То есть, сіз отношенияда сізді бір жігіт тастап кетті, бұрын алдап, алдыңыздан қанша иманды, қанша білімді, қанша сізді жақсы көретін жігіт жолықса да, сіз екінші отношенияға қайтадан түспейсіз, яғни сіз уже бұрынғы прошлыйыңыздан қорқып қалғансыз. То есть, екінші қорқыныш тоже адамның өміріне өте кедергісін келтіретін нәрсе. Үшінші қорқыныш бар, жасап көрмеген қорқыныштан адамдар қорқып жүреді. Яғни, әлі сіз бір елге барып көрген жоқсыз, жоқ, ол елге баруға болмайды, ол елде бәрі қымбат дейді, ол елге оқуға бармаймын, немесе Инстаграмнан барлығы қазір табысты боласың, Инстаграмнан сен миллиондарыңды оңай табасың деп айтып жатыр. Жоқ, Инстаграмды мен бастамайын, себебі қазір менен басқа да күшті блогерлар көп деген сияқты. То есть, көріп тұрсыздар ма? Қорқыныштың өзі неше түрлі этаптарға бөлінеді, и сізді тоже бір орында ұстап тұрады. Яғни мақсаттарыңызға жүруге мүлде мүмкіндік бермейді. Одан кейінгі бізде үшінші армандардың орындалуына қатты кедергі келтіретін нәрсе бар, ол детская травма, яғни балалық шақтағы қорқыныштар, Мысалы, сіздің әкеңіз анаңызды кезінде ұрған шығар, немесе әкеңіз үйге арақ ішіп келген шығар, немесе әкеңіз жұмыстан соң үйде шу шығаратын болған шығар, немесе сіздің сестраңыз ажырасқан болар, То есть, сіз айналаңыздағы адамдар, яғни бір мұғалімнің, әкеңіздің, шешеңіздің ошибкасын қайталағыңыз келмейді, және де сіз өмір бойы қорқып отырасыз. Вдруг өмір бойы қорқып жүресіз. Вдруг осы нәрсе менің басыма келеді деген сияқты. Детская травма негізі адамдардың 80% проблемасы осы балалық шақтан келеді. Ол нәрсені негізі нүктесін қойып тастау керек. Одан кейінгі бізде төртінші нәрсе ол установкалар. Яғни установка дегеніміз шектеу қою, барьер. Бір комнатаның ішіне кіріп аласың да сол жақтан шықпайсың. Мысалы, мен өз басымды алатын болсам,
дипломы жоқ адам ешқашан нормальный компанияға жұмысқа тұра алмайды. На самом деле мен дипломсыз, Дубайда алтын өндіретін ең мықты компанияға жұмысқа тұрдым, әлі де сол жақта жасап келе жатырмын. Немесе сен мықты бизнеспен айналысуың үшін міндетті түрде сенің әке-шешең болу керек, олар сені қолдау керек, олар саған ақшалай поддержка беру керек деп ойладым. Бірақ мен өзім 10 жасымда әке-шешемнен айырылдым, то есть саған міндетті түрде ағаң, әкең, шешең қасында былайынан поддержка беріп, ақша беріп отыруы маңызды емес. Немесе сен ағылшын тілін, немесе бірнеше тілді білмесең, шет елге көше алмайсың деген секілді, На самом деле, ол тоже өтірік әңгіме, себебі мен Дубайға английскийді мүлде білмей көшіп бардым, сол елде 3 айдың ішінде үйреніп алдым, То есть, бұдан басқа да установкалар көп, немесе ажырасқан қыздар, айтып жатады, жоқ, все болды, мен 2 балам бар, немесе мен ажырастым, ешқашан мен нормальный еркекке енді тұрмысқа шыға алмаймын деген сияқты. Ол да просто әңгіме, себебі сіздің қанша балаңыз болса да, сіз міндетті түрде өз бақытыңызды таба аласыз. Адамның бақытын табу ешқашан кеш емес. Вот осындай көптеген установкалар болады адамның өмірінде, и сол установканы естіп аласыз да, болды өзіңізге шектеу қойып, алдыға мүлде армандарыңызды орындауға қимылдамайсыз, әрекет жасамайсыз, Ал менің 21 күндік курсымда осындай установкалардың барлығын, тез және оңай жолмен қалай құтылу керектігін мықты 10 түрлі техникасын ұсынамын. Яғни қай кезде, қанша жаста, кім, қандай ситуацияда берді деген сияқты, Енді қараңызшы, мен сізге бонус ретінде осы видеоны қарап отыр екенсіз, значит, сіздің өміріңізде армандардың орындалуына, ақшаның келуіне проблема бар деген сөз, Енді бонус ретінде мен сізге бір сыйлық жасайын. Оны қалай? Сіз бір парақ аласыз, и бүкіл установкалар жазасыз, өзіңіздің миыңыздағы үлкен 10 установканы алайықшы. И бір парақ алыңыз, сосын былайынан жазасыз. Бірінші установка, яғни менде қандай болды? Менің басымда, дипломың жоқ болса, шет елге көше алмайсың, нормальный компанияға жұмысқа тұра алмайсың. Ол установка маған кім берді? Менің когда-то мектепте бірге оқыған құрбым берген екен ол установканы. Әке-шешеңсіз, жақын адамдарыңның қолдауынсыз сен ешқашан бизнес бастай алмайсың. Например, оны маған менің группаласым Азамат берді, То есть, әрбір установканы маған когда-то бір адам айтып кеткен, немесе сіз бір кітаптан оқып алдыңыз, немесе сіз телевизордан көріп алдыңыз. То есть, міндетті түрде сіз бір жерден көріп, естіп қалған әңгімелер, соның барлығын жазыңыз, сіз біраз жеңілдейсіз. Мұнаның барлығы менің ойым емес екен, мынаның барлығы менің установкам емес екен, бұл Азаматтың ойы, бұл Жәнібектің ойы, бұл Ақмаралдың ойы деген сияқты сізде сенімділік пайда болады. Бір ғана установкамен жұмыс жасау арқылы сіз самооценканы тоже көтересіз, қорқынышты жеңесіз. Қараңызшы. 6-шы нәрсе, мақсаттардың айқын болмауы. Бұл мақсаттардың айқын болмауы да армандарды ақшасыз орындауға кедергісін келтіреді. Мысалы, қараңызшы. Кейбір адамдар айтады, вот мен үй алғым келеді, үй алсам арманым жоқ еді деп отырады. Бірақ үй деген нәрсе мынандай да, сіз Алтын Орда деген базар бар, Алматыда, Алтын Орданың дәл түбінен бір кішкентай времянка алсаңыз ренжімеуіңіз керек. Үй ма? Үй. Сіз үй армандадыңыз ғой. Бірақ сіз оны нақты армандамадыңыз да. Мен Алматы қаласы Медеуский районнан, ЖК Балаусадан, 8-ші этаждан 2 бөлмелі үй алғым келеді деп армандаған жоқсыз. Сіз просто үй армандадыңыз. Немесе көп адамдар бүйтіп айтады, мен саяхаттағым келеді. Просто саяхат. Вот саяхат деген не ол сіз үшін? Саяхат деген Қазақстанның өзінде бір қаладан екінші қалаға бару саяхат. Немесе Өзбекстанға бару да, Қырғызстанға бару да саяхат. Сосын ренжудің қажеті жоқ. Сол үшін сіз нақты қай елді қалайсыз? Ол елдің қай қаласын қалайсыз? Қай отельда тұрғыңыз келеді? Барлығын сіз нақты
армандауыңыз керек. Тіпті машиналарда, мен машинам болса емес, бір Запорож ба, Жигули ма келіп тұрса, тоже ренжудің қажет жоқ. Машинама 4 теңгелегі бар, машина, нақты армандауыңыз керек. Вот бұл 6-шы проблема. Осының өзі оп-оңай, бірақ адамдар осын жасамайды, иә. Сол үшін де адамдардың арманы тез орындалмайды. Бізде 7-ші жол бар. 7-ші жол ол өкпе реніш. Яғни адамдар өзінің туған әкесіне, туған анасына, көршісіне, жездесіне ренжіп жүреді. Просто өкпереніш деген нәрсе адамның өміріне өте қатты кері әсерін береді. Себебі ол негативті энергия, ол қара энергия. Сізде бір блоктар тұрады, ауырлық тұрады. Ол адамды естісеңіз, ол ситуация есіңізге түссе, всегда сіз ашулы боласыз, ренжулі боласыз, иә? То есть, мынандай нәрсе бар ғой, ақша тыныштықты жақсы көреді деген нәрсе, иә. Сондықтан да бұл өкпе-ренішті жеңуге сіз тырысуыңыз керек. Мен алдағы уақытта бір видео шығарамын осы өкпе-ренішке байланысты, иә. Сол арқылы проработка болашақта менің YouTube парақшамнан көріп жасай аласыздар. Бізде армандарды ақшасы орындауға кедергі келтіретін тағы бір нәрсе бар, ол колесо жизненного баланса. Яғни, мына жерде алдарыңызда схемасы тұр, иә. Бір адам жұмыста бақытты болып, отношенияда бақытсыз болса, ол толыққанды бай бақытты адам емес. Немесе сіздің денсаулығыңыз өте керемет, бірақ сіз ужасный үйде тұрып жатырсыз. Сіз өзіңізді просто алдап жүрсіз. Аллаға шүкір, мен денсаулығым күшті, мен бала шағам бар, бірақ сен мына жақта вообще жағдайы жасалмаған үйде тұрып жатырсың. Нағыз бай бақытты адамның өмірінде барлық нәрседе баланс болу керек. Жұмысында, денсаулығында, саяхат, отношения, денсаулық, хобби, ақша, ол кете береді. Яғни бұл жерде баланс дегеніміз не? Балансты қараңызшы, сіз жолда, мысалы Алматыдан Шымкентке жолға шықсаңыз, орта жолда машинаның бір дөңгелегі жарылып қалса, сіз алдыға қарай жүре алмайсыз ғой, дұрыс па? 3 дөңгелекпен сіз өзіңіздің қалаған жеріңізге жете алмайсыз, иә? Дәл сол сияқты адамның өмірінде де бір сала ақсап тұрса, ол адам никак алдыға қарай өзінің нағыз қалаған, иә, мақсатына қол жеткізуі мүмкін емес. Сол бір дөңгелегі жарылған машина сияқты, иә, 3 дөңгелегі болса да орта жолда қалып қояды. Бұны вообще қалай шығу керек, не істеу керектігін алдағы видеода бір терең сіздерге қозғап айтып беретін боламын. Сол үшін мен парақшама дәл қазір жазылып алыңыз, иә? Енді қараңыздар, армандардың ақшасыз орындалуына кедергі келтіретін мен сіздерге қатты кедергі келтіретін 7 жолын айттым, иә. Ол бірінші самооценка, қателіктен қорқу, детская травма, колесо баланса, установка, мақсаттардың айқын болмауы және де өкпе-реніш. Өзің нәтиже шығарып, иә, бұл мәселелердің барлығын өзің шеше аласың. То есть бұл нәрсеге саған миллиондаған бірнеше ақша, таныс деген нәрсе саған мүлде қажет емес. Мен саған осыны жеткізгім келді. Осы жерде мен саған мотивация бергім келеді. Мен атап өткен барлық блоктарды қолыңнан келсе өзің осы YouTube арқылы просто уақыт бөліп күнделікті, иә, нәтиже шығарып жеңсең болады. Ал егер де саған бір ұстаз керек, мотиватор керек, қолдаушы керек деп ойласаң, сондай ой сенде болса, өзім жасай алмайтын сияқтымын, орта жолда тастап кететін сияқтымын, что-то сенімсіз болып тұрмын деп, иә, онда мен саған менің авторлық 21 күндік курсымды ұсына аламын. Ол 21 күндік курста нақты осы 7 барьермен жұмыс жасап, осы барлық проблемаларды шешіп, және 21 күннің ішінде 10 арман жазып, соның 2-інің орындалуына мен саған гарант беремін. Егер де 21 күннің ішінде сенің жазылған 10 арманның 2-і орындалмаса, мен саған ақшаңды толықтай қайтарып беремін. Әрине, ол курс ақылы. Толық ақпарат білгің келсе, сілтеме арқылы өт, және де осы видео саған пайдалы болса, сен өзіңнің бір проблемаңды болсын көре алсаң, осы жерден видеоға комментарий қалдырып лайк басуды ұмытпа. Келесіде жүздескенше.